Сәлем достар, бүгін Махаббат ертегісі киносының 14-15 сериясына қош келдіңіздер. Бұл серияда көптеген өте қызықты сюжеттер болады. Сол үшін менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бұл жерде Жанфиза мен және Махирдің мамасы, анасы екеуі кофе ішіп отырады. Және анасы, мен бұрындан кофемен бал ашатыным бар. Және мен саған қазір бал ішіп берейін деп кофесін ішіп болғаннан кейін соған қарап отырып бал ашып береді. Яғни ол жерде сенің ішкі дүниең бір уайымға толып тұр ғой, бірақ сенің алда өте жақсы жағдайға жетесің. Яғни барлығы жақсы болады. 2 күнде немесе 2 аптада, білмеймін, әйтеуір 2 аптада барлығы жақсы болады деп айтады. Және бұл жерде бір әріптер көрініп тұр. Және м-дан басталады, және х деген әріптер бар. Осындай жігітпен жігіт сенің барлық қиындықтан құтқармақшы. Оның қасы қара, кірпіктері әдемі, ол менің Махирім ғой деп әңгіме айтып жатады. Және соны сыртында Махир тыңдап тұрады. Және бұл сыртта Махир тыңдап тұрып, және өзі туралы айтып жатқанына мәз болып қалады. Ол қасы қалың, кірпігі әдемі, бұл менің балам ғой. Бұл жерде м-дан басталады, және х деген көрдің бе деп, әріптерді көрдің бе деп Жанфизаға көрсетіп жатады. Осылайша анасының болжамы бойынша алдағы уақытта Жанфизаның көңілі орнына түсіп, барлығы жақсы болатынын болжайды. Жанфизаның әжесі сол уақытта өзінен өзі сөйлесіп отырады. Яғни мен осындай баланы тәрбиеледім бе, мен қай жерден қателестім деп отырады. Алласымен сөйлесіп отырады. Сол уақытта оның қасына Кюршат келеді. Анашым, сен мені ешқашан жалғыз қалдырмадың ғой деп кешірім сұрайды. Мен ол күнәні өзім жасаған жоқпын, маған солай бұйрық берді, соны жасамасаң не өзің өлесің деп маған бұйырды ғой деп. Яғни Махирдің әкесін өлтіргені үшін қалай өлтіргенін айтады. Ол жерде кім сені өлтіруге бұйрық берген дегенде, Борис деген кісі, яғни маған өлтіресің, әйтпесе өзің өлесің деп бұйырған болатын дейді. Махирдің үйіндегілер, атасы, әжесі Махирді іздеп жатады. Ол 3 күннің ішінде келмесе, бізді жәбір өлтіреді. Оны қалайда табу керек деп барлығы уайымдап отырады. Ол келмейтін болса, біздің жағдайымыз қиын болады. Ол өз баласын аямайтын жәбір бізді де өлтіретін болады деп барлығы, ең бірінші Сыладан бастап барлығын өлтіреді деп уайымдап отырады. Махирдің үйінде анасы да, яғни Жанфиза да тамақ істеуді білмейтін. Оларға Махир котлет жасап береді, бірақ ол котлет өте дәмсіз болып, яғни ашты болып кетеді. Содан кейін олар, бұл тамақ ұнамаса, онда мен сендерді кебаб орталығына апарам деп, жүріңдер деп кебаб орталығына алып барады. Анасы мен Жанфизаны жүріңдер, қазір апарамын деп оларды көңілін көтеріп қайтады. Ал сол сәтте Сәлім командир Рашидті күтіп отырады. Яғни ол Рашидпен сыбайлас болып шығады. Сен не үшін мені аттың? Егер сол жерде мен өліп кеткен болсам, не істер едің дейді. Бірақ мен сені өлмейтіндей қылып аттым. Ал сол жерде сені атпасам, сен бұл жерде отырмас едің, сені өзің жоқ болатын едің дейді. Сен неменеге Жанфизаны соншама өштесіп алғансың? Жанфиза менікі дейді. Бірақ ол Махирді ғана сүйеді, саған ешқашан келмейді десе, бәрібір мен оны өзіме аламын дейді. Солай Сәлем командир Рашидке Махирлардың қайда екенін маған тауып бер дейді. Уақыты келгенде мен саған хабарлаймын деп Рашид мырза оған уәде береді. Ал
Сабаштың қайда кеткені туралы барлығы білмей жатады. Сабаш та не өлтіріп кетті, не ол бір жерде тығылып жатқан болу керек деп болжамдайды. Ол да Сәлімнен қашып жүр, осы жағдайдың ушыққанын, басылғанын күтіп отқан шығар бір жерде деп соны уайымдап отырады. Ал Махир мен Жанфиза бұл уақытта Жакиба орталығына барып күшті көңіл көтереді. Олар анасы үшеуі өте дәмді ас ішіп, көңілді билеп, жақсы уақыт өткізеді. Және Жанфиза мен сенің қасыңда болған кезде өте қауіпсіз сезінемін дейді. Иә, ештеңеден уайымдама, мен сенімен біргемін дейді. Және оларға арнап әдемі ән арнайтын болады анасы. Кеш батқан сәтте Махирдің атасы мен әжесінің үйіне Жәбір мырза келеді. Ол келе сап аяғынан атады. Неге аттың, әке, қойыңыз деп барлығы оны тоқтатуға тырысады. Бірақ олар сендер менімен ойнапсыңдар. Яғни 3 күннің ішінде Махир келмейтін болса, мен бәрін шетінен өлтіре берем, бәрін атамын осылай деп ескертіп кетеді. Барлығы қорқып қалады. Және осы серияның соңына қарай Махир мен Жанфиза үйіне келіп нарды ойнайтын болады. Сөйтіп мен жақсы ойнаймын, жоқ мен жақсы ойнаймын деп екеуі де бәстеседі. Онда бәстесек кім ұтылса, мен ұтсам сенің бетіңнен сүйем деп Жанфизаға ұсыныс тастайды. Сөйтіп екеуі өте көңілді біраз ойнайды. Және соңында Жанфиза ұтылып қалады. Және соңында бетін сүйгізуге мәжбүр